Қырғызстанда коронавирус 788 адамдан анықталып, бир бейтап қазы олды. Бұл туралы коронавирусқа қаршы республикалық штаб білдірді. Малымат қалайық, Бішкек шарында 523, Ош шарында 12, Чүй облысында 137, Ош облысында 17, Талас облысында 17, Нарын обылсында 7, Сықойлы облысында 17, Жалалбат облысында 28, Жана Баткен облысында 30 адамдан елдет табылды. Ақырғы сұтқада 284 адам Бүгін көгінді, стационарларда коронавирус Құрғыстан 1075 бейтап, амблатордық тұрды 6429 429 адам дарлануды. Құрғыстанда пандемия башталғаннан бері 193816 адам коронавирус жұқтырды. Аларын ішінен 181 976 кеші айығып чықса, 2843 бейтап қазы болды.